Алматының Наурызбай ауданында 45 шақырымдық жаңа жол салынады. Негізгі жұмыс Ақжар ықшамауданының 89 көшесінде жүргізілмек. Келер жылдың соңына дейін бітеттеп жоспарланған жол жөндеумен аудандағы өзге өзгерістер туралы толығырақ тілші айтсын. Бұған дейін Алматы әкімінің аудан тұрғындарымен болған кездесуінде көпшіліктің көңілін алаң қылғаны да осы жолдың жайы еді. Тұрғындар қала басшысының көшедегі аяқталмаған жұмыстарға мән беруін сұраған. Бүгінде мұнда 8 шақырымдық жол асфальтталып, 4 көшеде жағдай жасалды. Ендігі де жөндеудің екінші кезеңі басталады дейді әкімдік маманы. Сегодняшний день. Қазір екінші кезең бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Жоспарға сәйкес 13 шақырым жолға жөндеу жүргізілді. Жалпы Қарағайлы, Қарғалы мен Шұғыла шағын аудандары қамтылады. Жолған емес алаңқайлар мен спорт алаңдарының да жағдайы жақсармақ. Мәселен, Ақжар шағын ауданында 10 мың шаршы метрлік саябақ жөндеуден өткен. Саябақтағы жұмыстар биылғы маусым айында басталған еді. Бүгінде 95%-ын аяқтадық. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай ағаш отырғызылып жатыр. Жоспар бойынша бейнебақылау камералары да орнатылады. Хорошо, что здесь построен новый парк. Жаңа саябақтың салынғанына қуаныштымыз. Бұрынғысы аумағы бойынша кішкентай еді. Тұрғындардың бос уақытта демалатын, қыдыратын жер болғаны жақсы ғой. Парк очень, конечно, хороший. Саябақ әрине жақсы. Ағаш отырғызылып жатқаны қуантады. Ауа тазарат, айналамыз әдемі болады. Балалар да қуанып жүр. Аудан тұрғындары қала басшысы мен кездесуде балаларға арналған алаңдардың жоқ екенін де айтқан еді. Көп тілеуіне сәйкес қазір Қалқаман шағын ауданында спорт алаңқайлары мен балаларға арналған орындар жасалып жатыр. Мамандар аталған аумақтарды қазан айы аяқталғанша қолданысқа береміз дейді. Мадина Оқасова, Салтанат Нұрғалиева, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.